Сәлем достар, менің YouTube арнама тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып өтіңіздер. Бүгін тез дайын болатын, өте жұмсақ әрі дәмді болатын пирог дайындаймыз. Сіздер де менімен бірге міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет пирогтардың бірі. Ең алдымен таза құрғақ ыдысымызға 2 дана жұмыртқамызды салып, оның үстінен 1 пиала шекерімізді саламыз. Жақсылап екеуі біріккенше араластырып аламыз. Ешқандай миксерді қажет етпейді. Миксерді таразыны қажет етпейтін өте керемет пирогтардың бірі. Жылдам дайын болады. Жұмыртқамыз бен шекерімізді жақсылап араластырып алдық. Енді үстінен бөлме температурасындағы айранымызды құямыз. Айранымызды да жақсылап араластырып аламыз. Қосатын барлық заттарымыз бөлме температурасында болуы маңызды. Жұмыртқамыздың өзін алдын ала шығарып қоямыз. Холодильнигімізден бөлме температурасында болуы үшін. Мінекей, айранымызды араластырып алдық. Енді үстінен жарты пиала сұйық майымызды құямыз. Көріп тұрғандарыңыздай, барлығын ыдыстардың көмектерімен өлшеп алдым. Ешқандай таразы қажет болмайды. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте жылдам дайындалатын пирогтардың бірі. Мінекей, барлығын жақсылап араластырып алдым. Енді үстінен 1,5 қасық қопсытқышымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Біркелкі массаға түсті. Ендігі кезекте ұнымызды 2-3 бөлікке бөліп саламыз. Ұнды 1,5 пиаладай қосамын. 1,5 пиала жеткілікті. Соның өзін 2-3 бөлікке бөліп, елеуіштен өткізіп саламын. Себебі барлығын бірден салып жіберсек, пирогымыздың көтерілуі қиын болып кетеді. Сол себепті 2-3 бөлікке бөліп аламыз. Міндетті түрде елеуіштен өткізіңіздер. Осыны бір араластырып аламыз. Осылай 2-3 бөлікке бөліп, ұнымызды 2-3 қастан салып отырамыз. Мінекей достар, барлық ұнымызды салып, жақсылап араластырып алдық. Осындай қоюланған әдемі қоспа дайын болды. Енді осы дайын болған қоспамызға мейіз немесе жаңғақ қосып жібереміз. Мен жаңғақ қосамын. 50-60 грамм көлеміндегі жаңғағымызды майдалап турап алдым. Енді осыны дайын болған қоспамызға салып, біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Мінекей достар, жаңғағымызды біркелкі болғанша жақсылап араластырып алдық. Енді лопатканың көмегімен жан-жағын жинап, осы уақытта пешімізді 180-200 градуста қыздырып қойыңыздар. Пергамент төселген арнайы табамызға салып, қоспамызды жайғастырып аламыз.
мүмкіндігінше бір тегіс етіп жайып алыңыздар. Сол кезде пирогымыз теп-тегіс өте дөңгелек әдемі болып шығады. Мінекей қоспамызды табамызға әдемілеп жайғастырып алдық. Енді қызып тұрған пешімізге 10-12 минут көлемінде пісіріп аламыз. Мінекей пирогымыз 12 минутта дайын болды. Осылай таяқшалардың көмегіменен әр жерінен тесіп көреміз. Мінекей таяқшамыз құрғақ шықты, яғни пирогымыздың барлық жері пісті деген сөз. Кеңірек ыдысқа ауыстырып алдым, кесіп көрсетуге ыңғайлы болу үшін. Енді сәндік үшін, одан да тәтті болу үшін бетіне аздаған сгущенка жағамын. Бір тегіс етіп жағып шығамыз. Мінекей достар, барлық жеріне біркелкі етіп молокомызды жағып алдым. Енді кішкене суығанын күтейік, 5-10 минуттай, содан кейін кесіп көрсетемін. Мінекей пирогымыз суыды, енді сіздерге кесіп көрсетейін. Кескен кезде байқалып тұр. Аңғарып қарасаңыздар, өте жұмсақ болып шыққан. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Арнамның дамуына үлес қосып, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Мінекей осылай барлығын біркелкі етіп кесіп аламыз. Торттарды осылай кессеңіздер, өте әдемі көрінеді. Әрі көптеген бөліктерге бөлінеді. Мінекей достар, осындай бірнеше бөліктерге бөліп алдым. Міндетті түрде осылай кесіп көріңіздер, өте әдемі көрінеді. Әрі бірдей бөліктер пайда болады. Мінекей арасын көрсетейін. Осындай өте жұмсақ пирогымыз дайын болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Қолдауларыңызға рахмет.